Қарағандыда да қоғамдық көліктер мәселесі өткір болып тұр. Әсіресе таңғы және кешкі қарбалас шақта жұртшылық жұмысқа әзер жетіп үйлеріне әрең қайтады. Себебі қала халқы жыл санап өсіп келеді. Осыған сай автобус қатынасын реттеп бағытында қайта қарастыру керек дейді наразы жұрт. Қарағандылық тұрғындардың күндегі тірлігі осы. Қанша қысылып қымтырылса да, жұмысқа жетудің қамын ойлайды. Келесі автобустың да дәл осылай келетінін біледі. Адамға лық толы көлікке саңылау тауып, сиіп кетсең жолыңның болғаны. Қаланың оңтүстік шығыс ауданындағы Майқұдық шағын ауданынан шаһар орталығына қатынайтын автобустардың бірімен бізде жүріп көрдік. Екі аралық 10 шақырымнан асады. Қарағандыда 500 мыңға жуық халық тұрса, 150 мыңға жуығы Майқұдықта тұрады. Олардың дені қала орталығында жұмыс істейтіндіктен күнделікті осылай қатынауға мәжбүр. Бұл таңғы 8-дің шамасы. Кешке ел жұмыстан қайтатын шақтағы жағдай да дәл осындай. Күніне Қарағандыда 500-ге жуық автобус 51 бағыт бойынша қызмет көрсетеді. Жергілікті билік мәселені шешіп жатырмыз дегенімен жұртшылықтың наразылығы басым. Қыстырылсып барған жерге дейін үсті басымыз, аяғымыз бәрі шаң, кір болып жұмысқа сондай немен жетеміз да? Әрен жетеміз осы, именно осы районнан. Кейбір автобустар тоқтамайды да, потому что түсетін адам жоқ, полный, алатын жер жоқ. Автобустар уақытымен жүрмейді, уақытымен жүргенде де біз сыймай қаламыз, шеттеп қаламыз, сый алмаймыз автобусқа. Кешкі уақыттарда сағат 7:30-да уже автобустар тоқтайды. 6-та, 7-те жұмыстан шыққан адамдар, мысалы 8-де, 9-да жүру керек қой. Қазір Қарағандыда барлығы 9 автопарк бар, бірақ бар деген аты ғана. Қала ішінде жүретін автобустардың 70% нөмірі 3-ші автопаркке тиесілі. Яғни бәсекелестік жоқ жерде қызмет сапасы туралы айтудың өз артық. Монополист осыдан 6 жыл бұрын жолақы құнын 80 теңгеге қымбаттатқанда автобустардың жұмысы жақсарады деп уәдені үйіп төккен болатын. Жұртшылықтың айтуынша жағдай бәз баяғы қалпы. Соңғы 2 жылда қоғамдық көліктер жаңартылмаған. Десе де салаға жауапты мамандардың алдағы жоспары ауқымды. Автобустарға қатысты түйткілді мәселенің бары рас, бірақ оны шешу жолдарын қарастырып жатырмыз. Қоғамдық көліктердің кісіге таласып, бір-біріне жол бермейтін оқиғалары да болғанын жасырмаймыз. Қазір қарбалас шақта автобустың қатынасын жиілетіп, кептеліс болдырмау үшін бағыттарды өзгерту жағында қолға алып жатырмыз. Күзге қарай жолаушылар тасымалдауын цифрлық жүйеге көшірмекпіз. Айта кетейік, жақында депутаттар мен қоғамдық кеңес мүшелері тәртіп сақшыларымен бірге қала көшелеріне рейд жүргізген. Нәтижесінде жол тәртібін бұзған, жолаушыларға дөрекілік көрсеткен 22 жүргізуші мен 12 кондуктор әкімшілік жазаға тартылды. Ал үшеуі жұмыстан шығарылған. Қырлығаш Қайыпбекова, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағандыдан.